Шетел тілін үйренудегі ең басты мақсат ол сол тілде сөйлеу. Бірақ сөйлеу тіл үйрену барысындағы ең қиын бөлімі. Бастапқы деңгейде меңгерген тіл үйренуші ғана емес, орташа деңгейдегі грамматикалық құрылымдарды жақсы меңгерген, сөзді қоры мол, адамның өзі де сөйлеу кезінде белгілі бір сөзді еске түсіре алмай, немесе сөйлеу барысында сөздер жан-жақта шашырап жатып, осындай бір мәселелерге тап болуы мүмкін. Естігенде түсінеді, бірақ сөйлеген кезде сөйлемді құрастыра алмау ол кезең бар. Осы кезеңнен қалайша өту керекен және ағылшын тілінде сөйлеуді қалайша жақсарту жолдарын қарастырамыз. Қазір видеода сөйлеуді дамытудың әртүрлі тәсілдерін, әдістерін, жолдарын қарастырып отырған кезде үш түрлі сұраққа жауап беріп отырам. Дәл осы әдіс не үшін керек және артықшылығы және сөйлеуде қандай ықпалы болады. Екіншісі, сол әдіспен жұмыс істеуде қандай материалдар керек, қандай құралдар керек. Ал үшіншісі, қалайша жұмыс істеу керек. Былайша айтқанда бүгінгі видео ол сөйлеуге қиналған кезеңінен бастап, ары қарай емін-еркін сөйлеуге дейін қандай жолдардан өту керек. Сонымен бірінші әдіс, немесе бірінші жолы сөйлеуді үйренуге жақсартудың ол listening. Listening тыңдау. Бір жағынан алып қарағанда тыңдаудың сөйлеуді жақсартуға қандай қатысы бар, бірақ өте үлкен қатысы бар. Сонымен біріншісінде дәлелдейік неге солай. Яғни, listening speaking-ға қандай артықшылығы бар, қандай көмек тигізеді. Сонымен біріншісі ол тілді үйренудің табиғи жолы десек болады. Неге? Өйткені адам өмірге келген кезде өз тілін қалай үйренеді? Өз тіліне бірден бірінші грамматиканы үйренбейді, оқып кетпейді, жазбайды. Бірінші тыңдайды, сосын біртіндеп бір сөз айта бастайды, екі сөз, солай-солай сөйлем. Кейін сөйлеу қалыптасады. Яғни тыңдаудан басталып тұр мында. Және шетел тілін үйренгенде де дәл солай. Бұл listening арқылы үйреніп бастау, ол тілде үйренудің, тілде сөйлеудің табиғи жолы. Екіншісі pronunciation, яғни сөздерді дұрыстап дыбыстап айту, сөздердің дыбысталуын жақсартуға болады. Кейбір сөздер қысқартылып айтылады сөйлеген кезде. Мысалы, I am going to go to work. Бірақ сөйлеу кезінде ол қысқартылады, I'm gonna go to work. Бірақ біртіндеп тыңдай келе ол қалыптасады, және сөйлеу кезінде де адам I am going to go деп бөлек-бөлек айтпайды, I'm gonna go to work. Осылай қалай тыңдады, солай айтылатын болады. Яғни, listening ол pronunciation, сөздердің дыбыстап айтылуы, сөз тіркестерінің дыбыстап айтылуын қалыптастырады. Үшіншісі, ол интонацияны жақсартады. Ағылшын тілі бір сарынды тіл емес, онда қандай да бір мелодиялары болады, сөзде ғана екпін емес, сөйлемнің өзінде екпіндер болады. Мына сөйлем, I haven't seen you for ages, how are you? Әрине, біз әртүрлі интонациямен айтуымыз мүмкін, бірақ дәл осы сұрақты әртүрлі контексте естуге болады, және контекстке қарай, мағынасына қарай әртүрлі айтауы мүмкін. So, I haven't seen you for ages, how are you? Және біз қазақ тілі, ол көбіне бір сарынды тіл. Екпінің барлығы сөздің соңына түсіп отырады. Ағылшын тілінде сөздің басына түсу мүмкін, және тек сөздің ішінде ғана екпін емес, сөйлем ішінде екпін болады. Және ол нағыз natural English, яғни нағыз ағылшын тілін тілінде айтуды және ағылшынша дыбыстауды үйретеді. Және ол сөйлеу кезінде ең керек заттардың бірі. Сол сияқты I can't believe it. Осындай интонациялар ол сөйлеу кезінде де керек болады. Ол адамның көңіл күйін көрсете алады және қандай да бір сөйлемдерге жан береді. Және ондайды тек оқып қалыптастырмаймыз, тек тыңдап қана қалыптастырамыз. Сол үшін тыңдаудың маңызы зор. Тағы бір үлкен артықшылығы listening-нің ол контекстпен үйрену. Яғни, good word choice, ол дегеніміз сөзді дұрыс таңдау. Мысалы, көп сөйлемдерді құрастыру кезінде, кейде мен студенттерімде болады, сөйлемді айтады, бірақ сенімсіз дұрыс айттым ба? Точно дұрыс па? Көзіне сенімсіз болады, неге? Себебі ол тура сондай сөйлемді естіп көрмеген. Тура сол сөйлем қате көрінуі мүмкін, бірақ шындығында егер listening-нан тыңдалатын болса, ондай сөз естілетін болса, ондай айтқан кезде де сенімді айтылатын болады. Ол мидың бір шетіне тұрып қалады және айтқан кезде сіз өзіңізді таңғаласыз қалайша оны біліп тұрғаныңызды. Енді қандай материалдарды пайдалану керек, соны қарастырамыз. Материал ол
сізге ұнайтын болуы керек, яғни сізге ұнайтын тақырыпта болуы керек. Және екіншіден аздан бастау керек. Бірден жарты сағаттық, бір сағаттық материалдармен жұмыс істемей, қысқа 1-2 минуттық, 3 минуттық бірден-бірден көбейту. Енді материалдың өздері. Қазір тек материалдарын атауларын ғана атап шығам, ал үшінші сұраққа жауап бергенде қалай жұмыс істеу керек, онда қарастырамыз қалай жұмыс істеу керек екендігін. Сонымен бірінші материалдар олар видеолар, оның ішінде бейімделген видеолар, яғни белгілі бір деңгейге келтірілген, ыңғайластырылған видеолар. YouTube-та бірнеше арналар бар: Learn English with Fuken, English Coach Chat, Easy English және кейбір аудиолар, видеолар, олар 24 сағат бойы жүріп тұратын түрлері бар және субтитрмен. Мында бастысы ең жаңа айтқандай оңайынан, жеңілінен және азынан бастаған дұрыс, біртіндеп-біртіндеп. Және аталған каналдарды және басқа да материалдарды, видеоның сипаттамасына сілтемелерін бәрін қойып отырамын, сол жақтан бәрін таба аласыздар. Сонымен бірінші видеолар ол бейімделген видеолар. Екінші тағы да видеолар, бірақ мында туған тілі ағылшын тілі болып табылатын адамдардың тікелей native speaker-лардың каналдары. Бұнда таңдаған кезде жаңағы ережеге сәйкес өзіңізге ұнайтын, егер спорт ұнайтын болса, спорт ағылшынша қарау, воркаут жасағыңыз келетін болса, ағылшынша видеоларды іздеу. Белгілі бір рецепт, торттардың рецептін қарағаны ма, ағылшынша. Қалай конспектілеу, қалай сабақ оқудың жолдары, әртүрлі техникаларын қарау, ағылшынша қарау. Яғни өзіңіздің хоббиіңізден күлкілі бір funny entertainment видеолар қарағыңыз келсе, ағылшынша. My mom has a circle head, long straight hair. This one is called highball. Kind of like eyeballs. How much sugar is in this? Келесі фильмдар және сериалдар. Мұнда мен 1,5 сағаттық, 2 сағаттық фильмдар туралы айтып отырған жоқпын. Ол фильмдардың қысқаша үзінділері және сериалдардың да қысқаша үзінділері. Dr. Man, listen to me. This is not about my life. Hey, there's a cow. Қалайша жұмыс істеу керек екенін қазір айтам. Келесі ол подкаст. Подкасттардың бір артықшылығы, онда бейне жоқ. Видеоларды қараған кезде адам миы ақпараттың көпшілігін бейне арқылы алады. Ал подкастта тек қана тыңдауға тура келеді, 100% фокустың бәрі тыңдауда болады. Және тағы екінші бір артықшылығы, подкасттардың барлығы өте сапалы дауысты, яғни сапалы микрофонға жазылған, және танымдық. Оның және субтитрлары, титрлері болады. Бұған арнайы қосымшалар бар, және сол қосымшаларында сілтемесін төменге тіркеп қоямын. A top Federal Reserve official said the United States is moving forward with... Me and Anna? To France? Yes, but make sure you get that contract signed. We need the business. Yeah, of course. Are we staying overnight? There's no money for that. Just get there and come straight back. Келесі музыка. Онда өзіңіздің талғамыңызға қарай. Кез келген музыкамен. Келесі аудиокітаптар. Онда талғамыңызға қарай. The Sort Which Is Known. The Hound of the Baskervilles by Sir Arthur Conan Doyle. Chapter 1. Mr. Sherlock Holmes. Mr. Sherlock Holmes, who was usually very late in the mornings, save upon those not infrequent occasions when he was up all night, was seated at the breakfast table. Және TED Talks ол презентациялар. Осы материалдар арқылы сөйлеуді қалайша жақсарту керек. Қазір нағыз практикасына көшеміз. Жалпы тыңдаудың, listening-нің екі түрі бар. Ол active listening және passive listening. Passive listening, немесе пассивті тыңдау, ол тыңдаушының көп жұмысын, көп еңбегін қажет етпейді. Мұнда аудио, немесе видео, артқы фонда ғана ойнап тұрады, ол музыка сияқты. Немесе қызық видеолар көп ақпаратты бейнеден алға болатындай материалдар. Пассивті тыңдау кезінде сөйлеу баяу дамиды, және ол активті, немесе белсенді тыңдауға қараған кезде тиімділігі төмен. Бірақ мұнда пассивті тыңдаудың бір артықшылығы бар. Аудиоматериалдарды тыңдау кезінде, немесе видеоларды көру кезінде адам миы кейбір ақпараттарды өзінің еркінсіз, яғни өзінің бақылауынсыз еске сақтауы мүмкін. Кейбір видеоларды көру арқылы сөздердің дыбысталуын, немесе интонацияны, немесе кейбір сөздерді сіз өзіңізге тартып, еске сақтап қалуыңыз мүмкін.
Мысалы, менің бір студентім, ол Шығыс Қазақстандық, сөйлеу барысында Батыс Қазақстанға тән диалект сөздерді қолданып сөйледі. Сен Шығыс Қазақстаннан емес пе едің, Батыс Қазақстан диалектін қолданып жатсың ғой дегенде, ол айтты, мен өзімде білмей қалдым, бұл сөздерді қалайша айтқанымды. Менің жанымдағы достарымның көпшілігі олар Батыс Қазақстандық, сол үшін олардың сөздері маған кетіп қалған, және айту барысында мен өзім еркінсіз айтып кеттім. Міне, онда осылай сияқты тыңдау барысында да сіздің бақылауыңызсыз ол кейбір сөздер, жаңа интонациялар өзімен өзі еске сақталып қалуы мүмкін. Және сөйлеу барысында бәрібір ол кейде шығады. Енді белсенді тыңдау, active listening туралы сөйлесеміз. Мұнда бір әдісті қарастырайық. Ол shadowing әдісі. Сөйлеуді дамытуға өте керемет техника. Бұл әдіс үш этаптан тұрады. Мұнда өзіңізге ұнайтын аудиоматериал аласыз, оны бірінші тыңдайсыз. Бірнеше рет 4-5 рет қайта-қайта тыңдау. Екінші рет ондағы актердан немесе сол видеодағы адамнан қайталау. Және үшіншісі сол актермен немесе адаммен, спикермен қатарынан сөйлеу. Яғни көлеңкелеу. Сол үшінде әдіс көлеңкелеу деп аталады. Міне, енді қазір нақты бір видео мысалында қарастырайық. I've been having bad dreams lately. I've been having bad dreams lately. I've been having bad dreams lately. Really? How often? Really? How often? Really? How often? Really? How often? Really? Really? How often? Really? Really? How often? Just about every night. Just about every night. Осылай бірнеше рет қайталап, үшінші этабында бірге қарама, бір уақытта сөйлеуге тұрсу керек. Learn English with Fukun. Видеолар деңгей-деңгей бойынша көрсетілген. Level 1, level 1. First snowfall. Today is November 26th. It snowed all day today. The snow finally stopped. My sister and I are excited. My mom doesn't like the snow. My mom has to shovel the driveway. My sister and I get to play. Бастапқыда әрине бірден тікелей қайталау қиын болуы мүмкін. Сол үшін жылдамдықты азайтып қарасаңыздар болады. Скорость воспроизведения 0.75-пен көрейік. I put on my hat and mittens. My mom puts on my scarf. Немесе одан да 0.5-ке азайтып көрейік. My mom zippers my jacket. Zippers ол замок тағу. My sister puts on her hat and mittens. Бұл ағылшын тілін үйренуге арналған видеолар және деңгей бойынша бөлінген. Бұндағы акцент ол американдық акцент. Ағылшын тілінің бірнеше акценттері болады. Британдық, американдық, канадалық, австралиялық, жаңа зеландиялық. Енді әнмен жұмыс істеп көрейік. Ол ағылшын тілін үйренудегі ең қызықты және жағымды бір жолы, жағымды түрі. Өзіңізге ұнайтын бір әнді сөзімен тауып алып. Онда көп сөздер қысқартылып, желініп қалады. Ол жақсы негізі. Өйткені сөйлеу барысында да көп сөздер солай қысқарады. Яғни нағыз сөйлеуге жақсы үйретеді. Didn't wanna write a song, 'cause I didn't know anyone thinking. I still care, I don't, but you still hear my phone up. And baby, I'm moving on, and I think you should be something. I don't wanna hold back, maybe you should know that. Мастапқында жай асықпай айтылатын сөздері жеңіл әндерден бастаған дұрыс. Мысалы... Here I am, it's just me and you, tonight we make our dreams come true. Жеңіл өлеңдерден қайталап. Қайтадан айта берсеңдер. Айтыла, сөздер бәрі жеңіл болып кетеді. Осылай алшаңа бір қадам, тағы бір қадам жақындай бастайсыз. Мұнда тіліңіз жұмсарады, яғни
сөйлеуіңіз біртіндеп жақсарады, pronunciation, яғни сөздерді дыбыстап айтуы жақсарады, listening, тыңдау жақсарады, сөздерді түсініп, біле бастайтын боласыз. Және мұндағы басты бір ережелер, онда сабырлы болу керек, шыдамды болу керек, яғни бір тыңдап-тыңдап жүріп, ертеңіне тез сөйлеп кету деген сияқты сиқыр жоқ. Бірақ ол прогрессті сіз бір күні міндетті түрде байқайтын боласыз. Бұнда прогресс жайлап-жайлап қана көтереді, ол біртіндеп қана жүретін прогресс. Және белгілі бір сәтте бір күні өзіңіз сол прогрессті қалайша жақсарған сөйлеу кезінде, немесе бір сөзді тыңдап қалған кезде, немесе ойланбай тез бір сөзді сөйлемді айтып қалған кезде байқайтын боласыз. Және ол керемет сезім болады, сол сәтте одан сайын бір екінші деміңіз ашылып, және тағы да үйреніп қарай беріңіз келетін болады. Сонымен бүгін біз сіздермен ағылшын тілде сөйлеуді listening арқылы, яғни тыңдау арқылы қалайша дамытуды қарастырдық. Ол әлі ең бірінші қадам ғана, одан кейінгі қарайтынымыз қалай жазу арқылы сөйлеуді жақсартуға болады, соны қараймыз. Келесі видео бір аптадан кейін шығады. Ол уақытқа дейін сіздер бірнеше listening-ді, жаңағы техникаларды пайдаланып, listening-дарыңызды және сөйлеуді дамыта беріңіздер. Және бір аптадан кейін қалайша жазу арқылы дамытуды қарастырамыз. Одан кейін қалайша сөйлеу, яғни сөйлеуге дейін сөйлеудіңіздің екі этапқа бөлеміз, оны кейін қарастырамыз. Және сол уақытқа дейін өздеріңізді дайындай беріңіздер. Сонымен сіздерге сәттілік тілеймін. Бүгінгі видео пайдалы болды деп ойлаймын. Төмендегі сілтемелерге қазір барып кіріп дайындала беріңіздер. Сонымен келесі кездескенше, bye!